Сәлем, достар, сіздермен бірге Play Game KZ. Бүгін біз Free Fire ойнайтын боламыз. Free Fire'дың видеосы көп шықпады. Шықпағалы көп болып еді. Өйткені менің алдыңғы аккаунтым жойылып кетті. Мен қайттан басынан бастап бір аккаунт бастадым. Сондықтан мен нигімді астыға қалдырып кетемін. Менімен бірге ойнаңыздар. О, Задира. Қалайсың, е? Нормально. Жүр, бастайық. Кеттік па? Достар, видео ойынға кіргенше мен пауза баса тұрамын. Достар, міне жеттік. Бермуды. Кім джамп мастер болады? Мен? Жоқ, қалай түсіп кеттім мен? Қалай түсіп кеттім? Мына жерге түсе салайық. Давай, давай. Мына жерге түсе керек. Ешкім түспесе болғаны ғой бізге. Ну, хотя бы кішкене адамдар керек қой. Ей, ол бүйтіп оғана. Мгм. Ну, не, бара беремін. Иә, иә. Мен бер жағына түсе берейін. Аха. Адамды көрсем, айт. А, иә, айтамын ғой. Әне жұмыртқа саған біреу қалдырып қойыпты. Тез жасап қойыпты. 50 адам. 50 адам жартысында екеуміз шықтық ғой. Иә. Хотя бы бір екіден қалдырып. Иә. Қосу үшін бізге килл жасау керек қой. Ой, Кім? жоқ, сумканы алайын деген ғой. О, жұмыртқа. Сумка Қат беріп алу кетті, керек қат па? кетті. Ау, Сумка беріп алу керек па? жоқ, а. Саған керек пе? Мен сумка сұрап алу ғой. Жұмыртқа табуға соң. Жасыл жұмыртқа тапсаң ғой сен. Жасыл жұмыртқа таптың ба не? Да жоқ. Таптым, не іш тағы? Тағы бір жұмыртқа табамын. Үш жұмыртқа табуым. Так. Егер близняк бірдеңе болса. О, коряк тауып алғансың ғой. Коряк? Иә. Міндетті. Искать болса. Ух ты, мына. Блин. О, тағы бір жұмыртқа табамын. Блин. Неме? Адамдар? Е, шыға алмай отырмын ғой мына. Қай жақта? Блин. От сияқтымын ғой. Мен двуствол, ой, двустволка тауып алдым. Ема, берші, берші, берші. Бергенбіз. Сенде бар ма? Менде маған керек жоқ қой, менде не бар? Қандай двухствол? А не, кәдімгі анандай. Маған керек жоқ двустволка. Қарап Ух ты. Ей, мынау двухстволка емес қой. Қумасай ар жаққа. А, мынау екен ғой. Давай, болып кеттік. Мына орын аласың. Сумка жоқ қой сен. Иә. Мен сумка қалдырдым ғой ар жақта. Ой, блин. Ей, жүр, тоғым. Достар, бұның аты шын өмірде Санжар. Болғанда лайк басып кетіңіздер, Задира. Осыған достыққа қосып алыңыздар бұл баланы. Мгм. Таптың ба? Жұмыртқамен гранат тауып алғансың. Молодец. Қорғас бәрі табыққа жайсып алды. Е, Бірақ негізі өзім Free Fire. маған да өз басым. Паб ойнап көрмеппін бар ғой. Мен табық просто. Сол сияқты. Бірақ- Мегабайт көп болады. Соның орнына өзіңе не ала салған. Free Fire. Free Fire жазған алып қоямыз. Тек біраз ғана графикасы күштірек и все. Бірақ пабгты да жақсы көретін көрермендер бар. Иә, түсінді білген жаман жатқанда. Просто айтып отырмын Free Fire. Иә. Кімге Free Fire лайк бассаңыз. Оны VSS тауып аласың. Молодец. Негізі бір рет болсын пабг жазып алу керек еді, ойнап көру. Бірақ көреміз ғой, құдай қаласа жазамыз. Память бота бізде. Жоқ, ты залутался? Тапқан жоқпын ештеңе қазір. Сумка второго. О, сумка второго деп көзім берді. Қайда? Беге, беге. Сенде бар ма, өзіңде? Менде, конечно. Бар ма? Самый бірінші орын ғой. Е, братан, міне тұр ғой сумка. Е, сумка, сумка. Ойбай, ойбай, қалай шығамын? Қасынан Граната іздеу. ма? Световая дейсің ғой. О. Бар осындай қиын жерлер болады. Е, че там болып кетті? Е, мына жақтан шығайық, адам іздеуіміз керек қой әлі. Жұмыртқа да ол. МК түссе жақсы еді. Мына, мынау, а. Жақта МК көрдім. МК Иә. бар ма? Мен көрдім деймін. Мен МК-мен жүремін ғой. Только кейбір кезде ғана жүремін ғой. Мен қазір калашпен жүремін, СКС. Да, көп құртпай Е, мында жүрейік. коряк, коряк бар, коряк, оқ бар. Жоға, болды, менде уже керекті заттар бар. Бара бер, кеттік, ана үйге барайық. Қай үйге? Ана жақ. Қасымыздағы ма? Иә. Зона, а, зона ішінде екен ғой. Сол зона ішінде. Сенде қалай тұрсың, ана найди пару деген? Е, содан ұтып алдым, достар. Кімдер Хаято мен Лаура ұтып алды, лайк басып кетсін. Маған баспай ақ қойыңдар, менде Тимур, мяу, не. Хаятон ешқайсысы түскен жоқ вообще. Ой, обал екен, ә. Е, бірақ маған ондай керек жоқ. Найди паруға кім кірді, кім Лаура или Хаято ұтып алды, лайк басыңыздар, достар. Соның арқасында ұтып алдық қой біз. Е, сол лайк басып жіберіңдер енді. Болды. Біздің еңбегіміз зая кеткен. Сен за рулем ба? Е, жоқ да, ішкен жоқпын мен. Де, прикол ғой. Сен курятникқа баршы. А, ішінде біреу болмасын. Крыса болса, добивать ете салады, сен просто өліп қаласың ары. Ей, сен немен көмектеспейсің? Көмектесемін ғой мен қазір просто. А, жоқ сияқты, өйткені, о, MX6 деуші ме еді, қалай еді мынау? Қайсы? М8 деуші ме еді? MX8 ғой. Оқиын ба? Жоқ, бәріне спастық. Жоқ екен, походу. О, 2х түсті, ё. Е, че там болды? Кеттік, бір жаққа іздеуіміз керек. Кеттік ар жаққа. Адам кездеспейді ғой өзі. Зачем тут қазір кетіп қалады? Күте. Бағана Ескі. спорткарға міне салу керек еді. Қайда ол? Артта тұрған. Е, да ладно же. Мынау одан гөрі күштірек шығар. Мен бар ғой, топ один алу керек қой бізге. Ей, е, бір рет болсын. Қазір бар ғой, бір сезім бар қазір. Типа, алдынан келіп тұр, атып шығады да. Өлтіріп тастайды деп па? Иә. О, міне, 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 міне. Не нәрсе? Э, бля, бля. Түс, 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 түс. Ближниймен ату керек болады. Е, мында, мында. Ей, қайдасың сен? Түсіне ма? Өлтіру керек. Бірге барайық. А, сен өліп қалдың ғой. Е, барма! Ей, ё-моё. Өлтірдім, өлтірдім, өлтірдім. Мен досым өлтіріп қойшы, брат. Е, сен де өзі. Мында тағы біреу. Мында екі. Қашайық! Мен жатып қалдым. Ема. Өлтірдің бе? Мә, мен жатып қалдым. Ема, мықты екен мынау. Е, өлтірдім бе? Да, блин, не өліп қалдың? Мына өлтірші. Өлтірші, жыным кетті. Өліп қалды ғой. Өлтірмедім до конца. Ладно, сен қалайсың? Мына лайк басайыншы сен. Көтермеген үшін. Е, керісінше енді. Е, костер қоя салайын. Топ один алу керек. Е, Достар, кімге жаны, маған жаны ашып тұрған, лайк басып салыңдаршы. Мен өліп қалдым ғой. Е, қуасың ба не? Лақтырып салдым мен. Е, мына жерге қой, кіре салу керек еді таңге. Мен осы отрядта елу спаспен жатқызады ғой. Е, сен алдында даңгерден өліп қалдың ба, қорықпай жүр? Е, ойлаған ғой түспейді. Өліп қалсын. Үш адам қарап отырсың. Үш адам? А, ана екеуі ғой. Өліп қалған. Осы мен де бір сен жоқсың ба? Е. Не үшін? Нормально ғой. Я кіргізіп. Айтқан классно, күшті бәрі. Е, болды, барсайшы енді. О, четвертого. Блин, дуо отрядпен, ну, что за ничего? Е, сен аңға өліп қала бересің ғой. Блин, я екі. Ема, өлтіру керек. Қайда ол, ё-моё? Артында. Еба! Папа! Енді, достар, крысалар кім? Крис, е, мынау. Е? Жоқ, емес ол. Емес па? Қарасашы атына. Ернұр дейді. Так, кеттік. Чмо ол? Ернұр емес. Жарайды. Крысаларды кім жек көреді? Лайк бассын достар. О, біраз көтерді, тым болмаса. Давай, хотя бы 18. Достар, бірінші бөлімі бітті. Ұнаған болса, лайк басыңыздар. Кімге магический болып түсті, соған да лайк басыңыздар. Достар, енді видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Бұл видеоны достарыңызға да таратыңыздар. Сау болыңыздар.